Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Жамбыл аудандық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының бас маманы Жазира Қалабаева мен әңгімелесеміз. Жазира Андасқызы, даусым сізге анық естіле ме? Анық естіледі, саламатсыз ба? Аха, сәлеметсіз бе. Енді Жамбыл ауданы десе, бірден біздің ойымызға облыстағы ең үлкен мал базары оралады. Оны енді біз халықаралық мал базар деген деңгейді оған ешкім берген жоқ, бірақ мойындауымыз керек, тіпті Қырғызстаннан, Ресейден және еліміздің өзге облыстарынан бұл базарға мал тасымалданады. Біз енді қазір Жамбыл ауданының Ұзынағаш халқының тұрғындарына алаңдап отырмыз, өйткені мал базар болғандықтан ол үлкен кәдімгі орталық қой. Осы жердегі эпид жағдай қалай? Біздің енді ауданымызда жаңа сіз айтып кеткендей мал базар өте үлкен мал базар. Мына жаңа айтып кеткеніңіздей жан жақты аптаның соңында мал алып келінеді. Соған байланысты біз деген осы мобильді топ қызметкерлер жұмысымен осының алдында да түсініктеме жұмыстарын жүргізіліп, сол мал базарының жан жағындағы мал базарының иесімен түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Соған орай мал базарының кіреберіс жағында жаз айларында туннель қойылған. Одан кейін кіреберіс жерінде көліктерге арнайы дезбарьер орнатылған, жағы малдың келген көліктің жағы деген дөңгелектері арнайы заластандыру сұйықтысына жуылып, ары қарай кіргеніне байланысты. Одан кейін мал базардың төңірегінің жан жағында зарарсыздандыру жұмыстары жүргізілген. Ол базар иесінің, базар иесі өзінің жағынан, өзінің жағы мал базардағы қауіпсіздігін сақтау үшін өздерінің зарарсыздандыру арнайы мекемемен келісім шартқа отырып, аптасына бір рет болсын зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Арнайы да жағы бетперде тағу, адамдардың бәрі жағы қазіргі таңда барлық адамдар өздерінің қауіпсіздігін сақтау үшін арнайы бетперделерін тағады. Санитайзер дейміз ғой қазір, сол санитайзерлер әр қол жуғыштардың жанында, болмаса дәретханалардың, администрацияның жанында арнайы санитайзерлер орнатылған. Енді қауіпсіздік шараларын әр адам өзі де қазіргі таңда ойланады ғой, соған байланысты әр адам бетпердесін тағуға міндетті. Ең алғашқы, алғашқы кезде, карантин басталған кезде, бізде бүкіл ел бойынша бетперде табылмады ғой. Қазір енді ол ретке келді, бірақ дегенмен де ол халыққа қол жетімді болу үшін арнайы бекітілген баға бар. Сіздерде бетперде бағасы қанша болып жатыр? Ауданымызда бетперде бағасы қазіргі таңда 26 теңгеден 29 теңгеге дейін аралығында дәріханаларда сатылуда. Енді бірінші пандемия кезінде ауданымызда 60 теңгеден 80 теңге дейінгі аралықта бетперде сатылған. Оған қарамастан біздің жаға ауылдық әкімшілік тарапынан, жұмыспен қамту тарапынан, жағада мобильный группа тарапынан үлкен көшелерде, базар аумағында, көп адамдар көп жиналатын орындарда, ол банктер, пошталардың арасында бетперде тегін таратылды. Және де мобильді топтың қызметкерлерімен ол түсініктіру жұмыстары жүргізіліп жатқан кезде бетпердені қалай тағу керек екенін, қанша сағатта ауыстыру керек екенін, соның бәрі түсіндірілді. Ал түсіндіру жұмыстарын қандай ақпарат көздері арқылы жібересіздер? Бетпе-бет кездесесіздер ма, жоқ әлде әлеуметтік желіні пайдаланасыздар ма? Акциялар өткізіледі, әлеуметтік желісінде айтылады. Жағы деген онлайн семинарларымыз болады, сол уақыттарда ұжым-ұжымдармен, одан қалса жағы деген өз ара жағы мобильді топтың жұмысы әр жерге жүріп қаулымен таныстыру уақытында, сол уақытта бетпе-бетте айтылады. Қазіргі жағдайдағы аудандағы ахуал қалай? Басталып кетті ғой бізде енді екінші толқын. Кешелі бері сіздердің әріптестеріңізден сұрасақ, біз кәдімгі толық басталды деп айта аламыз дейді. Қазір қанша адам ауырып жатыр? Қазіргі таңда біздің ауданда 10 адам тіркелді. Олардың бәрі үлкен кісілер.
Мәлімет бойынша, мына коронавирус басталғалы бері 210 адам тіркелген бізде, оның 205 адамы жазылып шықты, а 5 адам қайтыс болды. Үлкен адам дегенде жастары қанша? Үлкен кісілер ол, иә, жоқ, қарт болған кезде, мына жаңа 35-тен жоғары қарайды. Балалар емес деп тұрсыз ғой. Балалар емес. Вообще Жамбыл ауданымызда бізде бір ақ жағдай тіркелген балалар. Ол 14 жастан асқан бала, осы коронавирус басталғалы бері бір ақ жағдай ғана тіркелген. Негізі қаулы бойынша жасы 65-тен асқан азаматтардың көшеде жүруіне байланысты арнайы бір бөлім бар. Осы қадағалана ма сіздерде? Қадағаланады. Жағы айтып жатырмын ғой тағы да, біз деген мобильді топымыз бар. Сол кісілер жағы барлық жеке кәсіпкерлік болсын, дүкендер, үлкен алаңдар, жағы көшелер, сол жерде ол кісілер деген енді жаяу жүреді ғой, өйткені деген жақын аралары. Сол уақытта жағы деген қадағаланып, көшеде келе жатқан қарт кісі болса, ол кісіге осы қаулының орындалуын және де өзіне қауіпті екенін түсіндіріліп өтеді. Сіздердегі осы екінші толқын басталар шақтағы дайындық қалай болды? Қандай дүниені бірінші толқыннан сабақ алып, негізгі жоспарға қойдыңыздар? Біз енді жаңа айтады ғой, аузы күйген үрлеп ішеді деп. Сол қазіргі уақытта барлық карантиндік жағдай осы карантиндің қаулының орындалуына тіреліп тұр. Біз деген қазіргі таңда жаңағы бірінші COVID жағдай, бірінші пандемиясы уақытында біздің деген EVL аппараттарымыз жетіспеулігін көргеміз. Одан кейін жаңағы айтып жатсыз ғой, бетперде деп. Соған қарамастан қазіргі таңда біздің деген ауруханада, орталық ауруханада арнайы өкпені жасанды желдету аппараттары дейді ғой, сол аппараттармен қамтамасыз етілді, 20 тал алынды. Және де бүкіл құрал жабдықтармен жабдықталды. Барлық дәрігерлік амбулаторияларымыз, фельдшерлік қосындарымыз құрал жабдықтармен, арнайы киім, қорғаныш құралдарымен, киімдермен қамтамасыз етіліп жатыр. Тағы да айта кететін жағдай, аудандық орталық ауруханаға өкпені жасанды желдету аппараттарынан басқа аппарат Баброва деген бар, сол аппараттан 104 тал алынды, 20 тал өкпені жасанды желдету аппараттар алынды, және де бір өттегі станциясы құрылды, алынды. Және де аудан тұрғындарымызға жағы бірінші кезекте көмек көрсете алатындай дәрі-дәрмек қоры бір айлық қорымен қамтылды. Жаңа аппараттардың алынған туралы айтып жатсыз ғой, бұл аппараттар мемлекеттік қаржыдан алынды ма, жоқ әлде демеуші азаматтардың көмегіне жүгіндіңіздер ме? Демеуші де азаматтардың көмегі болды, мемлекет тарапынан да алынды. Менің білуімше Жамбыл ауданында жұқпалы аурулар ауруханасы жоқ. Ал 210 жағдай тіркелген, сіздер өздеріңіздің науқас адамдарды қайда жатқыздыңыздар? Біздің Жамбыл ауданында, жаңа сіз айтып кеткендей, жұқпалы аурулар ауруханасы жоқ, бірақ та бізде арнайы жұқпалы аурулар бөлімшесі бар. Бөлімшесі бірінші COVID болып жұмыс істеді, бірінші пандемия кезінде COVID 1 болып жұмыс істеді. Ол кезде біз жаңа деген кісілердің бәрін, науқастардың бәрін сол өзіміздің жұқпалы бөлімімізден өткіздік қой. Но және де тағы да қосымша, біздің ауданда больница жоқ болғаннан кейін бізді Қарасай аудандық ауруханаға, Еңбекші Қазақ аудандық ауруханаға және де облыстық ауруханаға жатқызылды, жедел жәрдем арқылы жеткізіліп отырды. Енді осы жағдайдан кейін, кешіріңіз сөзіңізді аузыңызда, осы жағдайдан кейін арнайы бір аурухана салу жоспарын жоғары жаққа өткізген жоқсыздар ма? Себебі менің білуімше Ұзынағаштың халқы, Жамбыл ауданының халқы жыл сайын өсіп келе жатыр. Тіпті жұқпалы аурулар ауруханасы емес, тағы қосымша аурухананың қажет екенін әлеуметтік желіде азаматтардың жиі жазатынын байқадым. Енді ол ұсыныстар беріліп жатыр қаражат бөлімдеріне қарай. Ол ұсыныстар біздің басшыларымыздың
ұсынысымен жоғары жаққа жазылып жатыр. Енді ол алдымыздағы кезеңде салынуы мүмкін. Жағы сөзіңіз аузыңызда деген, мен айта кететінім, жағы жұқпалы аурулар бөлімі бізде арнайы салынған, типтелген, боксталған палаталары. Жағы өкпені жасанды желдету аппараты қойылып, сол бір аппараттан әр бокске таратылған. Қазіргі таңда, если жағы қажет, егер де қажет болып жатса, біздің де жағы жұқпалы аурулар бөлімі көмек көрсете алады. Және ауру көзі табылған уақытта, бізде жағы нақты көзі табылған уақытта арнайы екі бригадамыз бар. Мобильді бригада ол аудандық ауруханада құрылған. Сол мобильді бригадамыз жедел жәрдем арқылы және де арнайы қорғаныш құралдарымен снабжённый дейді ғой, енді орысша құралған. Жасақталған. Сол жабдықталған көлігімен тез арада жеткізіліп отырады. Ал Шалғай ауданында орналасқан тұрғындардың ахуалы қалай болып жатыр? Жағада айтып кеттім ғой, аудандық ауруханада екі бригада құрылған деп. Ол бригаданың құрамында кезекші дәрігер, медбике, фельдшер болады. Көлігіміз жабдықталған, қорғаныш құралдарымен жабдықталған, ауру көзін тапқан дәрігер мобильді топтың бригаданың дәрігерімен хабарласып, одан соң ол бригада жедел түрде барып, егер де ауру көзі нақталған болса, расталған, сараптамадан өткен, COVID-19 қойылған болса, сол түрде бізге кірместен арнайы Қарасай аудандық па, Еңбекші аудандық ауруханаға алып кетіледі. А егер де күдікті дейді ғой, сол күдікті болып табылса, онда өзіміздің ауданда қабылдау бөлімінің жанында арнайы изолятор бар. Сол изоляторда 12 сағаттың ішінде сараптама жүргізіліп, аңғарым қойылады. Сараптама болғанда сіздер арнайы тест арқылы ғана диагноз қоясыздар ғой, ә? Тест, ПЦР тест арқылы. Ол жағы сараптамамыз 12 сағатта анықталады. А ПЦР тесттер қазір ақылы болып жатыр ма? Оны адам ауырғанын білу үшін сіздерге түскен кезде қалай тексересіздер? Жоқ, ақылы емес, өзіміздің облыстық ПЦР лабораториямыздан өткізіледі. Қазір енді қыс басталып жатыр ғой. Тұмаудың науқаны, көбісі тұмаумын деп ауырып жатып, ол COVID екен білмеуі мүмкін. Негізгі белгілері қандай COVID пен тұмаудың? Көбісі мысалы тұмаумын деп еркін көшеде жүру мүмкін, біз білмейміз да. Мамандар сияқты ол ПЦР тест арқылы ғана ажырата аламыз COVID-ті дейді. Бірақ белгілі бір адам, жай қарапайым адам танитын белгілер бар ма? Бар ғой. Осы қазіргі таңға дейінгі мына COVID-тің деген симптомдар дейді ғой. Қазір кішкентай балаға дейін білетін шығар деп ойлаймын, өйткені жағы қазір актуальны ғой бұл. Жағы COVID-19-ның ең бірінші жағы айырмашылығы болмағалы, адам деген сол суық дегендей болып ауырады. Адамның жағы деген жөтелі пайда болуы мүмкін. Температурасы, денен бұлшық еттер ауырады. Оны тұмаумен ажыратамай қалуы мүмкін. Но соның барлық неге келгенде ең жағы белгілісі, ол адамның жағы обаяние деген еді, сезбей қаламыз, иісті сезбей қаламыз, тамақтың дәмін білмей қалуы мүмкін, бұлшық еттер ауырады, жөтел пайда болады. Сонымен ажыратып алған болады. Адам бір кезде әрі тұмау, әрі COVID болып ауыруы мүмкін ба? Бір екі аурудың бір адамның бойынан табылуы мүмкін ба? Екі инфекцияның? Енді бұл жағы тұмау ретінде, тұмау сияқты басталып, аяғы COVID-ке айланып кетуі де мүмкін ғой. Енді адам өзі солай ойлауы мүмкін, мен тұмау болып қалдым деп. Бірақ та ол барған сайын, жағы оның симптомдары өскен сайын, адам өзі түсіне бастайды. Тұмаудан басқаша жағдай емес. Басқаша жазылмайды, үйдегі көбінесе қабылдайтын дәрілеріне бой бермей жатқандығы, соның бәрі уже соған келіп соқтырады. Мектептердегі жағдай қалай? Жаңа қаулы бойынша бірінші 300 балаға дейін оқу керек деп шығарды да, кейін ол қаулыны өзгертіп жіберді бізде.
қайтадан штаттық режимде емес, үйде онлайн оқитын болды балалар. Сіздердегі қазір жағдай қалай болып жатыр? Біздің енді ауданымызда 63 мектеп тіркелген, оның ішінде бір бала бақша, бір мектеп бақша, бір екі мектеп жанындағы интернат. Бізде деген 63 мектептерде оқушылар саны 33197. Оның ішінде 40 мектеп, 40 мектепте қашықтықта оқиды. 40 мектепте ол ата-аналардың өтініші бойынша бірінші, төртінші сыныптар, 549 бала. Олар 549 топ құрылған, оның жағы балалар барып оқиды. Но жағы барып оқыған кезде бізде деген арнайы 15 баладан ғана қабылданады. 15 баланың арасында әлеуметтік қашық дейді ғой. Әлеуметтік қашықты сақтай отырып. 1,5 метр, иә? 1,5 метр. Бір сыныпта 15 ақ бала оқиды. Одан жағы оқытылады. 39 мектеп балапан бағдарламасынан оқиды. Және де 29 кішкентай малокомплектный дейді ғой. Малокомплектный 30 шағын мектебіміз бар. Ол штаттық ережеде 3395 бала оқиды. Ол ауданнан шалғай орналасқан ауылдарда ғой, иә? Ондай мектептің көбісі сондай болады ғой. Тығыз орналасқан жерде енді бала көп болады ғой. Бала бақшалардағы шектеулер қандай? Бізде 55 бақша тіркелген. 55 бақшада бізде 15 баладан артық алынбайды. Кезекші топ дейді ғой. Кезекші топпен ғана жұмыс істейді. Өйткені кезекші топ балаларымен жұмыс жасалынады. Одан артық алынбайды. Арнайы күшейтілген дезинфекциялық режимде жұмыс жасалуда. Қазіргі таңда бізде деген бесконтактный тепловизор деген дене қызуын өлшейтін тепловизорлар алынған. Яғни талап етесіздер ғой балабақша иелерінен, иә? Сондай дене қызуын тексеруді. Дене қызуын таңертеңгі баланы әкелген кезде таңертеңгі фильтр болады. Фильтрда деген баланың дене қызуын және де жаңа деген баланың жағдайына қарап және жаңағы барлық балабақшаларға күшейтілген дезинфекциялық режим болғаннан кейін арнайы қолды жуатын санитайзерлер дейді ғой, санитайзерлар орнатылған және де жаңағы көп мөлшерде, жеткілікті мөлшерде құралдар, көп мөлшерде ұнтақ, хлорлы ұнтақ, сұйық сабын, заласыздандыру ұнтақтары, бактерицидтік лампалар алынды. Және де балабақшалардың көпшілігі жаңағы балалармен қалай көп балабақшаларда жаңағы деген ата-аналардың өздерінің жаңағы күнделікті қадағалауымен келіп баланы деген таңертең фильтрға өткізген уақытта ата-аналарынан баланың жағдайы мән-жайы сұралады. Дәрігерлердің жағдайы қалай Жамбыл ауданында? Сіздерде маман тапшылығы жоқ па дәрігерлер саласында? Біз осы шақта карантин кезінде негізі дәрігер мамандарға, әсіресе инфекционист мамандарға тапшы ел екенімізді білдік. Енді ауданымызда қазіргі таңда дәрігерлер жеткілікті деп айтсақ та болады. Өйткені қазір бұл дәрігерлер бар ғой. Ол кісілер жаңа көмек ретінде мына жұмыс істеп жатқанмен де олар өздері де үйренеді және жұмысын атқарады. Соған байланысты қазіргі уақытта енді ауданымыздағы ауруханада дәрігерлер жаңадан келіп жатыр, өзімізде мұны көріп жатырмыз. Жас дәрігерлер келіп көмегін атқарып жатыр. Бас санитардың арнайы бекіткен қаулысы бар, оны бағана сіз түсіндіріп айтып өттіңіз. Сол қаулы бойынша жүру керек, Қазақстан Республикасының азаматтары, егер бізде індет өршіп кетпесін десек. Дегенмен де қаулыны бәрі тыңдамайтын жағдай болады, ел болған соң тәртіп бұзу, оған байланысты айыппұл салулар бар ма? Қай салада бізде көбінесе тәртіп бұзылады?
Осы қазан айынан бастап 20 адамға әкімшілік жауапқа тартылды. Ол 1 миллион 365 690 теңгеге. Көп несе мына қазіргі уақытта көп кісілер той жасайды. Той жасайды, ереже бұзылады. Және де тыйым салынған, қауыда тыйым салынған нысандар жұмысын жалғастырып жатады. Ол компьютерный клубтар көбінесе, бильярд болсын, антикафе дейді ғой, кальян орталықтары. Оларға жұмыс қазіргі қаулымен жұмыс істеуге болмайды. Осы қаулы басталғалы бері жұмысы тоқтатылған. Одан кейін 50 адамнан аспайтын қоғамдық тамақтану объектілері бұзады ережені. Оның алдында жаңа деген шаштараздар жаңағы алдын ала жазумен жазылып, одан 50% аспайтын бір адамға 4 метрден шаршы метрден кем емес болу тиіс. Мобильді топ бригадасымен рейдтік жұмыстар жүргізілген уақытта сондай бұзушылықтар анықталады. Жаңағы біздің де қазір саламызда жеке кәсіпкер болса, білесіздер, 230 МРП айыппұл салынады. Жаңағы деген физлицо дейміз ғой, жеке тұлға. Жеке тұлға болса, жаңағы деген 30 МРП салынады. Қазіргі таңда 20 адам әкімшілік жауапқа тартылған. Мемлекет қызметкерлердің 60-та 40 жұмыс тәртібін сақтау қалай жүзеге асып жатыр? Қандай мекемелер сіздерде осы ережемен жұмыс жасайды? Мемлекеттік қызметкерлердің штаттық кестесінде 30-дан аспайтын адамдар саны болса, олардың 60% кем дегенде қашықтықта жұмыс істеу керек. Бұл қаулының орындалу мақсатында жаңағы қызметкерлердің басшылары өздерінің тарапынан бұйрық шығарылып, өздерінің штаттық кестесіне байланысты бұйрық шығарылып, жұмыскерлерін қашықтыққа жіберу міндетті. Егер ол тәртіпті бұзса да сіздер арнайы айыппұл саласыздар ғой? Салынады, бірақ та осы уақытқа дейін ондай жағдай болған жоқ, бізге тіркелмеді. Негізі мынау Шалғай ауданда, Шалғай ауылда орналасқан ауылдар бар ғой. Мысалы Жамбыл ауданында аудан орталығынан Шалғай, тіпті Жамбыл облысына жақын орналасқан Ақтерек, Дегерес деген секілді ауылдар бар. Ол жақтағы тұрғындарды ақпаратты қамтамасыз ету қалай? Ол жерде белгілі бір тұрғын ковидке шалдықса, орталыққа жету керек болса, сіздер жеткізуді қалай ұйымдастырасыздар? Жағы алдында айтып кеттік қой, жағы ауданымызда 2 мобильный бригада бар деп. Шалғайда ауруға шалдыққан науқас, ол кісі өздерінің сол әр ауылда өзіміздің врачебный амбулатория дейді. Жергілікті. Дәрігерлік амбулатория. Иә, болмаса фельдшерлік қосын болады. Сол кезде жағы деген ол кісілер бәрі оқытылған, және де вызов түскен сайын ол кісілер барып жағдайын біліп көреді ғой. Сол кезде ол кісілер жағы если күдікті болып тұрса ковид ауруына, онда мобильный бригаданы шақыртылып тез арада, баған айтып кеткенде қайтадан қайталан бермей, тез арада осы аудан орталығына жеткізіледі. Енді кешіріңіз, сөзіңіз аузыңызда тағы да, жаңа ПЦР тесті аудан орталығында ала ма, жоқ әлде мобильный бригада? Яғни аудан орталығына жеткеннен кейін ғана адамға диагноз қойылады. Сол кезде ғана анық болады. Оған дейін ол белгісіз болып тұрады. Дұрыс түсіндім ғой, иә? Күдікті. Ал аудан орталықтарынан жаңа Шалғай жатқан ауылдардың барлығы жедел жәрдеммен қамтамасыз етілген ба? Жете ала ма орталыққа? Мобильді бригадамыз бар. Если жағы сол дәрігерлік қосында өзінің көлігі болмаса, онда арнайы мобильді бригада. Мобильді бригадамыз жағы айтып кеттік қой, ол қорғаныш құралдарымен жабдықталған, жедел жәрдем, өзінің арнайы зарарсыздандыру сұйықтықтарымен жағы қамтамасыз етілген. Сол көбінесе бұл науқас күдікті болып тұрса, именно жағы мобильді бригада барып алып кеткені дұрыс.
енді мен бұны сұрап жатқаным, бізде басында жаңағы сұхбатымыз басында айтқанымыздай, тұмаумен шатастырып өзін-өзі емдеу шаралары да жүзеге асу мүмкін. Немесе мен осыдан жазылып кеттім деген секілді кеңестер арқылы, мысалы жаз кезінде Қытайдан келген дәрілермен емделдік, сол дәрі жақсы екен деп таратып жүрген де көрдік. Бұндай жағдай сіздерде тіркелген жоқ па? Естіген жоқсыз ба дәрігер ретінде? Мен өкінішке орай естімедім бұндай бұл ақпаратты. Бірақ та енді әр адамның денсаулығы өзінің денсаулығы ғой. Әр кісі жағы қаулыда жазылмаған, ұшқандай жағы деген орысша немесе қазақша аннотациясы дейді ғой, ұшқандай жазу жоқ дәріні. Құрамы белгісіз. Енді ол сұраусыз белгісіз дәріні қабылдау енді әр адамның өзінің құқығы, бірақ та енді қалай ол өзінің денсаулығын сондайға қиюы мүмкін. Енді ондай жағдай бізді тіркелмейді шынымен де. Жаңа сіз қазіргі ауырып жатқан адамдардың санын айтқан кезде олардың ересек адам екенін басып айттыңыз. Яғни Жамбыл ауданда қазір балалар бұл ауруға шалдыққан жоқ. Мен дұрыс түсіндім ғой? Пандемияның бірінші толқынында бір жағдай 14 жастағы бала тіркелген. Бүгінгі күнге бізде балалар тіркелмеді. Енді бүкіл әлемде жүріп жатқан пандемиядан жағы жан жақты кісілер жағы балалар ауырғаны, республика бойынша 464 бала ауырған, ол бәрі белгілі. Сонымен үгіт насихат жұмыстары жүргізіліп, ата-аналармен болсын, жағы Инстаграм жүйесінен болсын, дәрігер кеңесі өтеді бізде әлеуметтік желіде, соның бәрі айтылады. Ата-аналарға қандай кеңес берер едіңіз дәрігер маман ретінде? Енді бала деген ыстық қой бәрімізге. Әр адам өзінің баласын қорғап, қоршап жүреді ғой. Балаң ауырып қалса даже таңертең тұрғаннан бастап баланың деген көңіл жайына қарайды ғой ата-ана. Соған байланысты енді балаларды көп көшеге шығармау, мінекей қазірде әлеуметтік қашықтықта оқытылып жатыр ғой. Соған байланысты балаларға мұқият қарап, денсаулығына қарап, бала кішкене болса да бір мұрнынан су ағып қалса да, болмаса жаға деген жөтеліп қалса да балаға мұқият қарау керек. Баланың деген жылы жүрма, далаға шығармай, одан қалса жағы әр ата-ана өзінің баласына жамашылық ойламайды. Алдын ала қазіргі таңда енді барлық жүйелерде жазылып жатыр ғой, иммунитетті көтеріп кішкене витаминдермен емдеп алдын ала аурудың алдын алу деп ойлаймын. Мынау тұмаумен қарбаласпас үшін тұмауға қарсы екпелер егуді қолға алды біздің елде. Осыны түсіндіріп беріңізші, көбісі бұл ковидке қарсы екпе екен деп жатты. Әрі біздің елге әлі ковидтің екпесі келген жоқ қой? Қазіргі таңда әлемде төрт түрі бар екпенің. Осы нағыз коронавирустың екпесіне төрт түр вакцина қарастырылған. Оның екеуі біздің Қазақстанда жасалған. Қазір деген жануарларға испытание. Тексеру. Бақылап көріп отырған жануарлар. Жаңағы екі түрі ол Харувакс S19 деген и Харувакс S19 нано деген екі вакцина зерттеліп жатыр. Коронавирус вакцинасы біздің аграрлық университеттің халықаралық вакцинация орталығында зерттеулер жүргізіліп жатыр. Эксперименттер Мазғұт Айқынбаев атындағы аса қауіпті инфекциялар орталығында жүргізіліп жатыр жануарларға. Осы жылдың аяғына дейінгі эксперименттердің аяқталуы мүмкін деген болжам бар. Енді екпе туралы айтайық десек, мына әр кез келген жұқпалы аурулардың емі екпе дейді ғой. Жаңағы қаншама пандемия екпемен тоқтатылған. Енді өзімнің көзқарасым осы коронавирустың шешімі вакцина ертерек эксперименттер жүргізіліп осы қолдансақ деп ойлаймын. Егер мысалы қазақстандық екпе, жаңа өзіңіз айтып өткен
сәтті өтіп тексеруден адамдарға қолдануға болатын кезде бірінші болып өзіңіз сол екпен салдырар ма едіңіз? Салдырады едім. Мен енді шыққандай екпеден бала шағаларымды да өзім де кішкентайымнан сол екпемен өстік қой. Балаларыма да қарсы емеспін екпе салып жатқанына, и қазіргі мына коронавирустың екпесін де қолдаймын. Жазира Қалабаева, осымен сізге арналған сауалым аяқталды. Бізге уақыт бөліп, сұхбат бергеніңізге, түсіндіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, бүгін бізде онлайн сұхбатта эфирде тікелей байланысқа шығып сұхбат берген Жамбыл аудандық тауарлар мен көрсетілетін қызметтің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының бас маманы Жазира Андасқызы. Аман, сау болайық. We'll be right back.